Енді шетелден бірер ақпар. Қытай атом реакторларының санын екесе арттырады. Қазір елде 36 атом энергоблогы салынып жатыр. Тақауда көрші елдің мемлекеттік кеңесінде дәл осындай тағы 11 ядролық нысан туралы шешім қабылданды. Бұл бағыттағы жобаларды қаржыландыру көлемі айтарлықтай ұлғайған. Осылай миллиардтан астам халқы мен мыңдаған өндіріс орны бар шығыстағы көршіміз энергия тапшылығын жойды. Сол елдегі тілшіміз Руслан Бақытбекұлын тыңдайық. Қытай әлем бойынша атом энергетикасы дамыған елдер арасында үздік үштікке кіреді. Қазір ең көп ядролық реактор салынып жатқан бірден бір ел. Ең алғашқы атом электростанциясы 1991 жылы іске қосылды. Осы уақыттан бері атом энергоблок санын 57-ге дейін жеткізді. Енді алдағы 5 жылда тағы 47 реактор салады. Осы арқылы қоршаған ортаға бөлінетін зиянды қалдықтарды азайтып, электр энергиясына қолжетімділікті арттыруды көздейді. Ең алғашқы АЭС-тің құрылысы Чернобыль апаты болған кезеңге тұспа-тұс келді. Халық бұл кезде түрлі пікір айтып, қарсы болғандар да болды. Жасыратыны жоқ, жұрт оқиға тағы қайталана ма деп қорықты. Алайда батылған адамның арқасында халық ядролық энергетиканың игілігін көріп отыр. 30 жылдан астам уақыт бойы тұрақты жұмыс істеп, экономикалық тиімділігін көрсетті. Қазір әлем елдерінде салынып жатқан ядролық реакторлар 3-ші буынға жатады. Инновациялық технологияның арқасында қауіпсіздігі мен өнімділігі жоғары. Олардың ішінде ең танымалдары АҚШ-тың АПМ-1000 реакторы. Оның жылдық қуаты 1100 мегаватт сағат. Қытайлық Хуалонг 1-дің де қуаты дәл осындай. Ал қуаты ең күштісі Францияның ИПР реакторы. Бұл энергоблок жылына 1700 мегаваттқа дейін энергия өндіре алады. Алайда ядролық энергетикада қауіпсіздік басты мәселе. Осыған қатысты қытайлық ғалымдардың пікірін білдік. Ин Си Чжун Қытайдағы атом энергетика саласының үздігі. Тәжірибелі маманның айтуынша, бүгінде әлемде энергияға мұқтаж елдер 3-ші буын ядролық реакторларын салуға ұмтылады. Бұл қазіргі кездегі ең қауіпсіз әрі тиімділігі жоғары энергоблок. Бұған дейінгі нұсқасындағы әлсіз тұстары жетілдіріліп, едәуір күшейтілген. Мәселен, бұрын бір отынмен 12 ай бойы үздіксіз жұмыс істейтін болса, қазір 18 айға дейін ұзарған. Сонымен қатар, ішкі қауіпсіздіктен бөлек сыртқы факторлардан да берік қорғалған. Ядролық жобада міндетті түрде қауіпсіздік жүйесі болады. Сырты екі қабат жабынмен қапталады. Мына макетте анық көрсетілген. Тіпті ұшақ келіп соқтығысқан жағдайдан да сақтандырылған. Жалпы қауіпсіздік жүйесі активті және пассивті болып екке бөлінеді. Олар зиянды радиоактивті заттардың қоршаған ортаға бөлінуінен қорғайды. Ал инновациялық технологиялар қауіпсіздікке кепілдік береді. Барлығы арнайы сараптамадан өтеді. Тек Қытайда ғана емес, атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттіктің де жіті бақылауында. Қытай отандық атом энергетикалық технологиясын жасап, жаппай қолданысқа енгізді. Бүгінде АЭС жабдықтары мен қондырғыларын өздері шығарады. Құрылысқа қажетті толық тізбек қалыптасып, импортқа тәуелділіктен арылды. Осының арқасында қауіпсіздікке толықтай кепілдік беріп отыр. Бүгінде аспан асты елінде атом электр станциясын салуға лицензиясы бар 4 компания тіркелген. Оларда өзге елдер сияқты Қазақстанға АЭС құрылысын жүргізіп, инвестициялық ұсыныс жасауға ниетті. Қазақстанның ядролық энергетикадағы мүмкіндіктері туралы қытайлық сарапшылардың пікірі мынадай. АЭС тұрақты экономикалық дамудың кепілі. Кейбір елдер шикізат пен қаражат мүмкіндігі жоқ болса да салуға ұмтылып жатыр. Ол қауіпсіз және тиімділігі жоғары. Бір энергоблок бұл ғасырлық жоба. Жұмыс істеу уақыты 60 жыл. Оны тағы 20 жылға дейін ұзарту мүмкіндігі бар. Оның игілігін 3 ұрпақ көреді. Ал Қазақстанда табиғи ресурс бар. Ең бастысы уран қоры жеткілікті. Бұл мемлекетке жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Мұны мен атом энергетикасында 30 жылдан астам тәжірибесі бар елдің жауапты өкілі ретінде айтып отырмын. Қытай неліктен АЭС санын көбейтуге күш салып жатыр? Себебі экономикалық тиімділігі жоғары. Бір АЭС салып, жылына 3 миллиард ақш долларына дейін табыс табуға болады. Бұл тек өндірілген электр энергиядан ғана түсетін пайда. Мәселен, 4 энергоблокты бір АЭС жылына 5000 мегаватт сағат энергия өндіруге қауқарлы. Бұл кемінде Астана немесе Шымкент сияқты халық саны миллионнан асатын 4 қаланы жыл бойы үздіксіз энергиямен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Немесе энергияны ең көп тұтынатын металлургиялық және мұнай өңдеу сияқты 16 зауытты энергиямен тұрақты қамтамасыз ете алады. Одан бөлек өндіріске қажетті бу су тегінде қатар өндіре береді. Тағы бір тиімділігі бір келі уран жұмсап 2700 тонна көмір үнемдеуге болады. Сонымен қатар құрылыс кезінде 10 мыңға дейін жаңа жұмыс орындары ашылады.
Ядролық энергетиканың экономикалық және әлеуметтік тиімділігі орасан. Атом энергоблоктары тек электр энергиясын ғана емес, өндіріске және жылу жүйесіне қажетті бу мен сутегін қатар өндіре алады. Бір атом энергоблогы 60-80 жылға дейін жұмыс істеп тұрақты табыс әкеледі. Қоршаған ортаға зияны жоқ. Қытай қазір жылу электр станцияларының санын 2 жылда 80-ден 47%-ға дейін қысқартып, АЭС және баламалы энергия көздеріне ерекше мән беріп отыр. АЭС жылу энергия орталықтарына қарағанда әлдеқайда тиімді. Қытайдың бүкіл атом электр станциясы елдің шығыс және оңтүстік шығыс бөлігінде шоғырланған. Өйткені бұл аймақтарда бүкіл өндіріс орындары орналасқан. Ал технологияға қажетті электр энергияны тек ядролық реакторлар есебінен қамтамасыз етуге болады. По эффективности. Баламалы энергия көздерінің қуаты үлкен болуы мүмкін, алайда АЭС сияқты жылына 365 күн тәулігіне 24 сағат үздіксіз энергия өндіре алмайды. Түнгі уақытта тоқтайды. Ал жылу энергия орталықтарына отын көп жұмсалады. Мәселен, АЭС-те бір келі уранмен алынатын энергияның мөлшерін жылу энергия орталықтарынан шығару үшін 2700 тонна көмір жағу керек. Бұл экономикалық тұрғыда тиімсіз. Оның үстіне қоршаған ортаға зияны орасан. Қазақстанда АЭС салу, салмау мәселесі белсенді талқыланып жатқанда, Қытай жуырда тағы 11 жаңа ядролық реактор салу туралы шешім қабылдады. Энергоблоктар Цзянсу, Шандунь, Гуандунь, Чжэцзян және Гуанси аймақтарында бой көтереді. Бұл жоспарды алдағы 5 жылда жүзеге асыру көзделген. Оған жалпы көлемі 31 миллиард ақш доллары көлемінде инвестиция тартылады. Қытай билігі жұмыс істеп тұрған атом энергоблоктарының санын 2035 жылға дейін 100-ден асыруды жоспарлап отыр. Осы арқылы АҚШ пен Франция сияқты ядролық державалардың алдына шыққысы келеді. Руслан Бақытбекұлы, 24 KZ, Қытай Халық Республикасынан.